Еліміздің батысында дауыс беру жаңа ғана аяқталды. Өзге өңірлердегі сайлау учаскелері бір сағат бұрын жабылды. Сағат 20:00-дегі мәлімет бойынша тізімге енгізілген азаматтардың 54,9% бюллетень алды. Яғни орталық сайлау комиссиясының хабарлауынша, елдің басым бөлігінде сайлаушылардың жартысынан көбі таңдау жасады. Осы саяси науқанда Қызылорда облысының тұрғындары белсенді болды. Өңірде сайлаушылардың 66,46% дауыс берген. Одан кейінгі орында 65,25% бен солтүстік Қазақстан облысы тұр. Ал ең төменгі нәтиже Алматы қаласында. Шаһарда дауыс бергендер саны 25,82% көрсетті.